Жаңа жыл басталысымен кешу тобының құрамы өзгерген болатын. Енді міне олар квартет болып, ән сала бастады. Күні кеше Girlsband жаңа төрттік болып, алғашқы бейнебаянын таспалады. Алайда бұл жерден продюсер Баян Есентаеваны көре алмадық. Есесіне көкейдегі сұрақтарымызға Бағым Мұхитдинова жауап берді. Әннің авторы жас композитор Шохан Уалихан. Ол қалай ғана деп аталады. Туынды кешудің форматынан бөлек болады. Ұжым ауысқан сайын біз жаңа материалдар дайындаймыз. Расымен де жаңа құрамның өзіндік ерекшеліктері де бар. Топтағы үш қыз ән салса, Сара рэп оқуымен ерекшеленген. Талай арудың даусын қойған Бағым ханым төртеуінің мықтылығын сөз етуде. Жаңа құрам өте мықты, төртеуде ән салып үйренген. Сіз білесіз бе, әрбір әнші үшін Girlsband, Boysband болсын, барлығында ең алдымен ырғақ болу керек. Оларда дәл осы ырғақ бар. Қыздар расымен де әнімен тербейді. Айтпақша, аталмыш туындысын Баян ханымға Q-Entertainment ұжымына сеніп тапсырған. Оның режиссері Егор Лымыров. Талай хит бейнебаяндарды таспалаған Егор қыздардың образдарын былай ашпақ. Сюжеті подиум. Олар соншалықты түрлі. Себебі әдемі сәнді образдар көп. Міне осындай сюжеті. Аталмыш туынды көп замай арнамыздың эфиріне жол тартады. Ал одан кейін квартет тыңдармандарын тағы да қуантпақ. Жоқ, жаңа құраммен емес, бейнебаянымен. Келесі әнімізге түсірілетін бейнебаянды да көп күтпейсіздер. Өйткені осы туындыдан соң ізінен бірден кезекті бейнеклипімізді ұсынамыз. Әрине халыққа тамашалауға уақыт береміз, бірақ ондағы ән әлдеқайда жақсырақ болады. И сразу запустим другое. Ендеше күтіңіздер.